жақыныңды қорға, бетперде тақ, осы текте сөздер жазылған баннерлерді Алматы қаласында көптеп кездестіресіз. 13 шілдеден бастап еріктілердің ұйытқы болуымен ақпараттық акция басталған болатын. Қазір адам көп жүретін жерлерде бұл шара күн сайын өтуде. Акцияның негізгі мақсаты адамдарға бейқамдықтан арылып, өзің және жақындардың өміріне үлкен жауапкершілікпен қарау керектігін жете түсіндіру. Қалада әлі де ескертулерді ескермей санитарлық талаптарды сақтамай жүргендер бар. Бұл жұмыстың нәтижесі барына біздің көзіміз жетті. Себебі қала тұрғындары біздің таяшамыз оқыған кезде өз өмірлерін жауапкершілікке алып, бетперделерін тағып, арақашықтықты сақтауда. Біздің ең бірінші мақсат бұл қала тұрғындарына пайдалы ақпарат беру және санитарлық талаптардың сақталуына себепкер болу. Қалалық әкімшіліктің және қоғамдық даму басқармасының қолдауымен өтіп жатқан шара барысында Алматының барлық аудандарында 10,000-нан аса ақпараттық баннерлер ілініп, көшеде жүрген әрбір адамға түсіндірме парақшалары таратылды. Жаман дерт ушығып тұрғандықтан оқшаулау қалада осы алғаш президенттің паркінің ішінде 150-ден аса күрік шеңберлер жаңағы сызылды. Ол енді жаңағы жасыл алаңға сызылғандықтан ол ешқандай жаңағы алаңға ешқандай зияндығы жоқ. Қоғамдық орындарда және көліктерде ереже сақтамағандарға ескерту жасалып, еріктілер оларға тегін бетперде таратты. Сондықтан әрбір адам жауапкершілікті сезініп, жақындарына жанашыры болу керек дейді ұйымдастырушылар. Жандос Айтбайұлы, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.